Еділ мен Жайық құдалығы. Қазақтың алау батыр заманында болса керек. Аттары Еділ Жайық деген екі адам болыпты. Еділ Еділдің арғы бетінде, Жайық Жайықтың шығыс бетінде қоныстаныпты. Еділдің ұлы бар екен, Жайықтың қызына құда түседі. Еділ келінін алмақ болып, баласын бір жыл бұрын жіберіпті. Қайын жұртқа келіп бала аттанарда қалыңдығы күйеуінен сұрайды. Енді қашан келесің деп. Күйеуі алдағы жылдың көктемінде қазбен бірге келемін дейді. Көктем шыға Жайық келіндеріне ақ отаудың киізін тіктіртеді. Жеңгелері киіз тігіп жатқанда ұзататын бекеш қастарында отыр екен. Мырс етіп күліп жібереді. Өмірінде бір күлмеген қыз екен. Жеңгелері жабыла сұрайды. Айналайын бекешжан, күлгеніңді көрмеген едік. Не нәрсеге күлдің айтшы деп сұрайды. Қыз айтпайды. Ақыры кіші жеңгесіне айтады. Былтыр күйеу шіркіндеріңізге аттанарда енді қашан келесі деп сұрағанымда, алдағы жылдың көктемінде қазбен бірге келемін деген еді. Қаз қанатты құс, жерде ұшқан адам құсқа ілесе алар ма екен? Ал келсең көрейін, қазір бір топ қаз өтті, соған күлдім депті қыз. Сол мезетте біреу анау төбеде атын ұстап отырған адам бағанадан отыр, не қылған адам депті. Білуге барса күйеу жігіт екен. Алдынан қыз қырқын алдынан шығып күтіп алыпты. Күйеу мен әзір отыра тұрамын. Менің өзіме бір отау, атыма бір отау тіктірдіңіздер депті. Аттың отауының ішіне екі астау жасаңыздар. Бірінің ішіне сүт, бірінің ішіне су толтырыңыздар депті. Бәрі де бітіп күйеуді апарады. Аттың бір жағына бір астау сүтті, бір жағына бір астау суды қойып суытады. Күн тумай, ойын тойдан үйіне қайтып бара жатқан бір сусылдаған қатын арнайы отау тіктірген, не қылған ат көрейінші деп, сабау мен туырлық етегін көтеріп қалғанда, суып тұрған ат шошып кетіп, ышқынғанда кеңірдегі үзіліп өліп қалады. Аттың сүбелегінде артқа қарай біткен қысқа екі қанаты бар екен. Суығанда бірін сүтке малып, бірін суға малып отырады екен. Атты тау басына апарып, адамша жерлеп, басын аркөш топырағына орнатыпты. Одан кейін күйеу қайғыланып отауда жатып алады. Атасы Жайық күйеуге, сыр түтік үші боқ бір айуан ғой, мен оның орнына бір ат берейін. Сол атпен ертең шығып бір күнде ауылдарыңа жетесіңдер. Бару келуіңде жолда не көргеніңді маған соны баян ет дейді. Күйеу орындапты, ат та сондай жүйрік жақсы ат екен. Атасы амандасып болған соң күйеуден жолда не көргенін сұрайды. Күйеу барарда ештеме көрмедім. Қайтуда жапан түзде адамсыз қосақта тұрған көп қойды көрдім. Бір жетімек қозы еміп, бірақ тоймай тұрғанын көрдім. Одан кейін мұйдалада тұрған аппақ отауды көрдім. Дыбыс берсем, ішкім шықпады, ішіне кірсем, іші толы сасыған өлімтік дейді. Одан өткенде жөніне қарай кетіп бара жатқан бір топ қыз келіншекті көрдім. Жетейін деп қаттырақ жүрсем де жете алмадым. Ақыры ұзай-ұзай ғайып болып кетті. Атасы Жайық күйеуге, жапан түздегі қосақта тұрған көп саулық қалық. Еміп жатқан жетімек қозы ол әкімдерге мысал. Халықты қанша сұрса да тоймайды. Мұйдаладағы ақ отау күндегі адамбыз. Сыртымыз сондай әдемі, ішіміз өлімсіктей арам ғой дейді. Алдыңда жөніне қарай жүріп бара жатқан қыз келіншек, осы келудегі мақсатың еді. Бұл мақсатыңның саған жеткізбей кеткені, мақсатыңа жете алмай бос қайтады екенсің шырағым депті. Күйеу ауылына кеткен күні қалыңдығы ауырдым деп жатып қалған екен. Бір-екі күннен кейін дүниеден қайтады. Күйеу қалыңдығын қолынан тораттың қасына қойыпты, жылап-жылап еліне қайтыпты. Осы күнгі Орал қаласының шығысындағы Торатпасы, Қыземшек, Шыңғырлау деген жер аттары осыдан қалған құсайды.